Сәлеметсіз бе, оқушылар. Бүгінгі тақырыбымыз Абай шығармалары ұрпаққа мұра. Сөйлемнің бірыңғай мүшелері. Сенің білетінің сөйлемнің бірыңғай мүшелерін табуды үйренесің. Сенің меңгеретінің сөйлемнің бірыңғай мүшелерін ажырату және тыныс белгісін үтір қос нүкте қою. Ал енді оқушылар, кітабымыздың 22-ші жаттығуына назар аударайық. Қарамен жазылған сөздерге сұрақ қой. Не байқадың? Бірінші сөйлем. Біз Абайдың қара сөздерін, өлеңдерін оқимыз. Біз нені оқимыз? Қара сөздерін, өлеңдерін. Екінші сөйлем. Айша, Жанар, Сәуле, үшеуі дос. Кімдері дос? Айша, Жанар, және Сәуле. Үшінші сөйлемге қараймыз. Жел дүрілдейді, ысқырады. Жел не істейді? Дүрілдейді, ысқырады. Төртінші сөйлем. Лейла үйге барсын. Тынықсын. Лейла не істесін? Барсын, тынықсын. Енді оқушылар, келесі 23-ші жаттығуға назар аударамыз. Қастек, Мұзафар, Ескен балаларға арнап бірнеше кітап жазды. Бұл жерде қимылды білдіретін сөз қайсы? Дұрыс айтасыздар. Жазды. Кімдер жазды? Қастек, Мұзафар және Ескен. Өте дұрыс оқушылар. Ал енді екінші сөйлемге қараймыз. Ол сенен оқысын, үйренсін. Ол не істесін? Оқысын, үйренсін. Өте жақсы. Үшінші сөйлем. Біз табиғатты, ауаны, қоршаған ортаны қорғаймыз. Біз не істейміз? Қорғаймыз. Біз нені қорғаймыз? Біз табиғатты, ауаны және қоршаған ортаны қорғаймыз. Қарап отырсаңыздар, балалар, барлық сөздер нені деген бір сұраққа жауап береді. Сөйлемдегі сөздер бірдей сұраққа жауап беріп, бір ғана мүшенің қызметін атқарады. Ал енді оқушылар, осыдан шығатын қорытынды, сөйлемде бір ғана сұраққа жауап беріп, бірдей тұлғада тұратын сөйлем мүшелерін бірыңғай мүшелер дейміз. Бірыңғай мүшелер сөйлемдегі бір мүшемен ғана байланысады. Мысалы, Әсем демалыс кезінде көрмеде, мұражайда, театрда болды. Әсем қайда болды? Көрмеде, мұражайда, театрда. Осы үш сөз үшеуі де қайда деген бір ғана сұраққа жауап беріп, бір мүшемен ғана байланысып тұр. Сөйлемдегі бірыңғай мүшелердің арасына үтір қойылады. Ары қарай жалғастырамыз оқушылар. Бірыңғай мүшелердің астын сіз. Олар сөйлемде қандай мүше болып тұрғанын айт. Байқоңырым, байлығым. Биіктеткен бағамды, тоқтар талғат айдыным, ғаршкерлер табанды. Бұл өлеңде бірыңғай мүшелер қайсы? Дұрыс айтасыздар оқушылар. Тоқтар талғат айдын. Бұл сөздер кімдер деген сұраққа жауап береді. Бұлар бірыңғай мүшелер, өйткені бәрі бір ғана сұраққа жауап береді. Сөйлемде бір ғана мүшенің қызметін атқарады. Бәрі де бір ғана сөз табынан болады. Ал енді оқушылар, Абай атамыздың ғылым таппай мақтанба өлеңінен үзінді оқимыз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ, бес дұшпаның білсеңіз. Талап, еңбек,
терең ой, қанағат рақым ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз. Енді оқушылар осы жерден бірыңғай сөздерді тауып көріңіздерші. Өте дұрыс оқушылар. Өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Және тағы да бір бірыңғай сөздер қатары. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым. Дұрыс айтасыздар. Жарайсыздар. Ал енді оқушылар, сабағымызды қорытындылайық. Сіздерге берілген тапсырмадан бірыңғай сөздерді тауып, оларды дәлелдеуіміз керек. Тапсырма. Ұлықбек Әмір Темірдің немересі. Ол жастайынан поэзияға, философияға, тарихқа, астрономияға құштар болды. Ұлықбек Платон, Аристотель, Птоломей сияқты грек ғалымдарының еңбектерімен ерте танысады. Орта Азияның ұлы ғалымдарының еңбектерімен ерте танысады. Орта Азияның ұлы ғұламалары Аль-Фараби, Аль-Бируни, Ибн Сина еңбектерін жете меңгерген. Сіздерге бірінші сөйлемді үлгі ретінде беріп тұр. Ұлықбек жастайынан поэзияға, философияға, тарихқа, астрономияға құштар болады деген сөйлемдегі поэзияға, философияға, тарихқа, астрономияға деген сөздер бірыңғай мүше болып табылады. Өйткені бұлар неге деген бір ғана сұраққа жауап береді. Ұлықбек неге құштар болады? Дұрыс айтасыздар. Поэзияға, философияға, тарихқа, астрономияға және барлығы бір ғана сұраққа жауап беріп, бәрі де құштар болады деген баяндаушыға қатысты болып тұр. Қалған сөйлемдерді оқушылар, өздеріңіз орындап көріңіздер.